Assalamu alaykum, hürmetli profesör okutucular, dekanlar, zakkafedralar, dostum, jaksı eslik kürttü degen ümitimin. Eğer chat'tan yazı verseniz, ya dost bildirip ayıtı verseniz, jaksı eslik otkan bursa, problem olursa bunu ayıtsanız. Bugünkü seminarda başlay versek. Жақсы естіліп тұр деп ойлаймын. Осы. Рахмет көп көп. Бәрмеңізді кіріп келген жаңа жылмен құттықтаймын. Дайым 2024 жыл Hemenimizin şanarağımızda, cümüşlerimizde tabıslı, bahtlı, bereketli yıl olsun. Hürmetli ustazlar, hem cümüşlerimizde, ilmi cümüşlerimizde, üniversitenin geleceği hem jaksı neticeleri yerse versin degen tileklerime bugünkü seminarımızda başlasam. Bugünkü tema üniversitenin halkaralık reytinglerine katnastıru atır hazırım kuyeste. Bir iki prezentasyon var, solar da olsun bakışma sizlerge. Ekran körünüp tuttu degen ümitimin. Endi körüngen şar. Sorular bolsa chatta jaza berseniz bolady. Ahır, eng ahırında bir saat, где-то bir 40-45 minuttan keyin sorular bolsa jawap beruwge hareket etemiz. Seminar ulma soru jawap menen kızık bolady, ham kızıktırgan sorularınız bolsa Qoldan keyinşe men javob bera olmasam siz yerde tajribesi bar professor o'qituvchilar bo'ladigan bo'lsa birgalikda javob beramiz degan umiddaman. Universitet reytingini ko'taruv QS Asia ranking. Demak reytingine qatnashyapti universitet. O'tganda xalqaro prorektor Timur Uzoqberganov hamma fakultetga prezentatsiya qildi, xalqaro reytinglar bo'yicha, xalqaro bazalardan foydalanish bo'yicha menimcha подробно to'xtab o'tgan shahar deb o'ylayman. И соның ішінде academic reputation мен employment reputation 30%, 50% көрсеткішке. Демек, рейтингдің ярымы осы көрсеткішке байланысты, 50%. Сонан, демек, әзір январ айының 16-сы басланды, ертең 20-сынан кейін, марттың басынан басылып, марттың ақырына дейін, университетлерді, демек, опросы өткеріп жатыр, дүние жүзі бойынша, демек, 150 мың, демек, профессор оқытушылар, экспертлер, демек, опросы өткереді, опросларға жауап береді. Әне соның ішінде біздердің таныстарымыздан Қарақалпақ мемлекеттік университетіне дауыс берсе, голосовать етсе, біздер үшін үлкен жетіскенлік болады. Өткенде кафедраларда рейтингпен шұғылданушы, рейтингке жауапкер профессор оқытушылар тарапынан мағлұматтар жиналды эксперттердің. Ондан алдын университет қандай рейтинглерге қатынасып жатыр деген сұрау пайда болуы мүмкін. QS-те қандай рейтинг бар деген сұраулар пайда болуы мүмкін. Әне осы жерде Қарақалпақ мемлекеттік университетінің мынау профилі QS-тағы, QS рейтингтағы. Бұл жерде дүниежүзілік рейтинг, халықаралық, Азия рейтингі, Азия рейтингі һәм устойчивость бойынша, демек sustainability бойынша рейтингке қатынасып жатыр университет, үш рейтингке. Азия рейтингте білеміз, университет 2000 өткен жылы и биыл алды, осы рейтингке кірді, алды емес. Центральный Азияда да 40 университет, 50 университеттің ішіне кірді, осы топарға, региональный топарға. Бұл рейтингте енді кірумен бірге жоғарыға көтерілуіміз керек болады. Бұнда тек арнан голосованияға қатты этибар беріледі. Мәселен, университетімізге Қазақстаннан, Россиядан, Қырғызстаннан, не болмаса Белоруссиядан профессор оқытушылар, болмаса батыс елдерінен профессор оқытушылар келіп жатыр. Қай дәрежеде университетке келгенлігі хақында олар мәселен сол университеттің сайтында мағлұмат беріп жатыр олар Қарақалпақ мемлекеттік университетіне келгені де ақпын. Міне осылар хақында сөз етеміз бүгін. Так, бұл данныйлар толтырылды халықаралық бөлім қанегенлері тарапынан. Неше студент бар, неше мұғалім бар, неше студентке неше мұғалім туры келеді, әйелдер нешеу, қызлар нешеу, олардың ішінде жатақханамен қанша тәмінленген,
қайта тікленетін энергиядан қай дәрежеде пайдаланып жатыр, әне осылар арқында. И университеттің табысы қандай, ілми зерттеулерден табыстар қандай, грантлар қандай. Ол ма бір қатар где-то бір екі айлық данный толтырады, жинайды, оқу бөлімінен, халықаралық бөлімінен, ілми бөлім и бухгалтериядан, рухилық бөлімінен, демек мағлұматтар жиналады, һәм қайта ісленіп QS-ке жіберіледі. Енді осы жерде айтпақшы болғаным, университетпен бірге регионның ішінде Қарабақстан, Үргенч, Хорезм, не болмаса Науаи, Ташкент университеттерімен бірге істесу арқылы олар біздердің университетімізге дауыс берсе, біргелікте рейтингті көтеру ықтималы бар. 2020 жылдағы тәжірибемен Ташкент ирригация институтымен біргелікте істедік. Қарсының университеті бар, Самарқанның университеті бар. Олар университетімізге дауыс берді. Демек, соның арқасында ол кезде QS, демек, Восточный Европа, Центральная Азия рейтингі еді, региональный рейтинг ол кезде, Азияға өтпей өтіп, біздер Восточный Европа мен бірге едік, рамашаны отырған, демек, мемлекетлердің университеті. И сол кезде Каскад программасын істедік, Южный Кавказ и Центральная Азия мемлекетлерінің университеттері экономика тарауы бойынша сабақ өтті. Шетелден 400-ден астам университет студентлер біргелікте профессор әр университеттен екі профессор, где-то бір 12 университет, 13 университеттен, демек, профессор оқытушылар һәм бір семестр дауында оқу оқыды студентлер. Һәм сол жылы университетімізде где-то бір 400 шетел студенті оқыды деп бір семестр, и олардың кредит модуль системасында оценкілері, сол программада оқыған оценкілері оқуында да қабылданды, һәм сабақлары, демек, туры келетін сабақларына қойылды. Бұндай тәжірибеден пайдалансақ болады. Так, осы жерде академик репутейшнда, мәселен, өздеріңіз тарапынан берілген мағлұматлар, мәселен, Александр Бакатович деген, Беларусьтан берілген, мәселен, Түркиядан берілген, Алла берген Ашыралиев деген, осы Абылғазы Құрбаниязов деген, осы профессор оқытушылар, демек, университетімізге ертең голосование басланған кезде, опрос басланған кезде университетімізге дауыс беруіні ілтимас қылуымыз керек болады. Поштасына хабар барады, әзір пошталарына жақын арада опрос өткеріледі деген хабарлар барды. Сіздердің поштаңызға барған болса керек, базы біреулеріңізге, демек, QS группасында бар профессор оқытушыларға. И employment reputation, жұмыс берушілердің опросында, демек, мына пошталар берілген, неке. И бұл пошталар қай дәрежеде жауап береді? Осылардан бірге істесуіміз керек, демек, маркетинг бөліміне жақсы жұмыс берушілермен контактта болуымыз керек, олардың бастықтарымен, инженерлермен, яки болмаса отдел бастықтарымен бірге істесетін келушілермен. Міне сонда бізде жаңа 30%, 20%, 50% ашуына толық алуымыз мүмкін. Демек, бұл оқу менен практиканың, демек, өзара байланысы, өндіріспен байланысы болып есептеледі. Дикарна. Так, біздердің поштамызға мынандай хабар келген болу керек. Бірінші шерегінде опрос өткеріледі. И соған қатынасуымызды сұрап жатыр, дақыл десе. И бұған университеттен где-то 200-250 адамның списі. Пединститутта, аграрныйда, яки болмаса басқа филиалдарда, мединститутта болатын болса, танысларымыз болса, керек болса біргелікте оларға да дауыс беру арқылы, олардың біздерге дауыс беруін тәмінлеу арқылы екі тарапқа да дауыс беру көрсеткіштері бар. Өткенде, демек, демалыстың уақытындағы неде, семинарларда университеттің көрсеткіші көрсетілген, мына жерде где-то әзір ең кейінгі көрсеткішті мен сізге көрсетейін. 2023 жылда 101 мақала шыққан, демек, өзінің рекордын жаңалады, рекорды 67 еді, 101 мақала болды. Бұл мақалалар саны
Жылына 250-ден өткен кезімізде, университет бойынша 250-ден өткен кезімізде World рейтингке қатынасуымыз мүмкін. Яғни топ 1000-ға кіру ықтималдығымыз асады. Яғни ода қатынаса аламыз деген сөз де. Сонда үшін Scopus мақалаларына технический тарауларда, математика, анық пәндер, техника тараулары, табиғи пәндер, социал-гуманитар тарауларды көбейтуіміз зәрур болады. Бұның үшін халықаралық коллаборациялар, егер кафедрамызға шетелден профессор оқытушылар келетін болса, оларға ілтимас қылып, екінші инициал сипатында, екінші жұмыс істейтін жер сипатында университетті көрсетсе, олар қосымша болады университет үшін. Яки болмаса Сағатбаймен істейтұғын, совместный тілде істейтұғын университетте кафедраларда істейтін профессор оқытушылар болса басқа вузларда пединститутта болсын, аграрда болсын, я Ташкенттегі дамулар бар мәселен, оларды да һәр бір мақаласында екінші инициал сипатында Қарақалпақ мемлекеттік университетін кіртсе, университет үшін плюс очко болады. Бұл милли рейтингте һәм халықаралық рейтингте һәм этибарға алуымыз керек болады. ResearchGate'de 2020 жылдан алынды ұлыма пайдаланбайтын еді. Санаулы профессор оқытушылар пайдаланатын еді. Әзір ағзалар саны 844 болды. 844 болды. Осы 844 ағзаның где-то 150-дей магистрлар, студенттер. Демек қалған 600-і профессор оқытушылар. Кейінгі уақытта студенттерім сұрап жатыр, ағза болуды, докторантлар сұрап жатыр. Профессор оқытушылардың демек ағза болуы сотысында тұрды, актив болу керек. Бұл жерде ResearchGate-те этибар беретін нәрсе профессор оқытушылар сырт елде алымдармен танысуы мүмкін, оларға хат жазуы мүмкін, мақалаларына пікір білдіруі мүмкін. Яки болмаса скрытый мақалалар болса мақалаларын почтасына жазу арқылы подлинный вариантын алуы мүмкін. Соларға этибар беру керек. Google Scholar'да профильдер ашылды. Жүді жақсы жұмыс істелінді. 2020 жылда где-то 250-дей мұғалім бар еді. Google Scholar'да регистрациядан өткен, профильін ашқан, мақалаларын кірткен. Қазіргі уақытта 781 профессор оқытушы регистрациядан өткен өзінің профилін ашқан. Һәм қуанарлы жағдай 522 профессор оқытушыда бір сілтемеден жоғары сілтеме. Ең жоғарысы 4700-ге шамаласы болатын болса, бірден жоғары, демек 522. 259-ында ғана сілтеме жоқ. Демек тазадан келген профессор оқытушылар, докторантлар, я болмаса магистрлар профиль ашқан болса, демек олар да сілтемелерін көбейту бойынша жұмыс істеуіміз керек болады. Бұл кафедрада істелетін нәрсе, кафедралар аралық, болмаса жетекші жоғары оқу орындарымен демек біргелікте істелетін нәрсе, таныс профессор оқытушылармен біргелікте. Ал енді не үшін мәселен университеттің репутациясын, профессор оқытушының репутациясын көтеруіміз керек дейміз? Академик репутейшн. Университеттің академик репутейшні профессор оқытушының репутациясына әкеліп шығады да, профессор оқытушы қай дәрежеде мәселен сабақ өтіп жатыр, қай дәрежеде оның сабақтарын студенттер баға беріп жатыр, пікір білдіріп жатыр. И университетке қай дәрежеде студенттер, профессор оқытушылар пікір білдіріп жатыр. Соларым үлкен тәсір көрсетеді. Университетінің танылуына. Так, мына жерде университеттің сайтын көріңіз. Кейінгі жаңалық мәселен 10 январда магистратурада жиналыс болып өткен ұшырасу кешесі. Демек 10 январда 9 адам көрген болған сайтқа кіріпті. Егер университетте 30 мыңнан астам студент болатын болса, мыңнан астам профессор оқытушы болатын болса, 50-ден астам кафедра бар, 16 факультет бар. Енді сайтты ем визуальностын, өзіне тартымлығын жақсылауымыз керек. Әзір оқырманлар, сайтты көрушілер, оны адамлар
Кызыклы маалыматтарды көргүсү келет, же болбосо жаксыз жазган жаңылыктарды, материалдарды көргүсү келет. Ондан ашпаган эч кайсы мына жерде. Мынаны демек пресс-служба, кафедралар, факультеттер жаңылыктарды баспадан чыгарууда, же болбосо сайтка коюуда, Телеграмда маселен 20 миң, 30 миң подписчик боло койсун, 100 миң подписчик боло койсун. Тек өтүп кетет, маселен мен өзүмө университеттин жаңылыктары болсо өтүп кетем эле. Кызыклуу маалымат болбосо көзүмө керектүү маалымат болмайбыз. Демек адамга керектүү маалыматтарды бере алуубуз керек. Һәм кызыклы, һәм пайдалы, һәм колайлы болуу керек да окууга. Сонун үчүн ошоган этибар каратуубуз керек. Энди мен анализдеп көрдүм да, маселен Karakalpak dediğinde Karakalpak Memleketlik Üniversitesi de tergenimizde 12.400 rezultat çıktı da. 12.400 merkez olma internette paylaşılan. Karakalpak State University de özlegende İngilizce anlaşılır. 74.400. Demek 3 esi, 4 esi, 5 esi, 6 esi yukarı. Demek bu yerde Англичан тилинде эмне үчүн Кара Калпак мамлекеттик университети көп чыккан? Себеби англичан тилинде маалыматтар көп келтирилген. Һәм англичан тилинде көбүрөөк издейди деген сөз да. Биздин өзүбүздүн халк Кара Калпакчалар издемейди университетте деген сөз да. Бул жаштарыбыз, студенттерибиз, жана профессор окутуучуларыбыз, жана болбосо халкыбыз умумун айтканда. Демек англичан тилинде көп. Бул бунун тикарлы себеби халкаралык байланыштар, профессор окутуучулардын чет элге кетүү, чет элден профессор окутуучулардын келүү һәм халыкаралык рейтингдерге подача берүү, документ тапшыруу, хужжет тапшыруу, маалыматтар толтуруу аркылуу мынакей көрүнүшүмдүн топ университетте бар, Times Higher Education'да и LinkedIn'де бар. Демек бул биринчи чыгатын нерселер. Сонун үчүн эли эм көбүрөөк маселен һәм эми социалдык тармактардан пайдаланабыз. Телеграм пайдаланабыз. Facebook пайдаланабыз, Instagram пайдаланабыз, LinkedIn пайдаланабыз, YouTube пайдаланабыз. Бирок Каралбак мамлекеттик университети хакында эч чат жазбайбыз. Даже университет берген жаңылыктарды, университетте болгон окуяларга да пикиримизди билдирмейбиз. Эгер биз көбүрөөк пикир билдиретин болсок, мына издөө системасында интернетте чыгат бул. Бул кызыктуу окуя экен, адамдар көрөт экен. Булам жаңа алгоритм менен иштейтин зат. Sonun için bu kadar hatta itibar verilmemiz gerek. Profesör, okutuşlar, studentler mi? Demek tığız baylanışta bulunmamız gerek. Yani özellik dilinde kuruyordun bursa 486 mı? Demek Özbekistan'da kubre gizledi. Bırak başka vuzlarla salıştırmada berber az olur. 486 mı? Eğer Özbekistan'da 36 milyondan aslan adam bulatın bursa, Özbekistan'da kızıl emes bulatın bursa, o kayta kuruşu bu gerek. Üniversitenin SMM'in рекламасын, маркетинг қайта көрсетуі керек. Орыс тілінде 27400. Егер Қаралпақ мемлекеттік университетінде орыс группалар болатын болса, бұл жерде Россияда, Қазақстанда жасап отырған рус тілінде сөйлесетін адамлар келіп кеткен болса, не үшін мысалы университетті іздемейді? Әне осылар арқында ойлануымыз керек. Олар үшін қызық болмақ. Университет өзі асылында Тимур Ұзақбергенович айтып өткен еді өткен жиналысында. Регионның, мамлекеттің социал-экономикалық, мәдени қатынасқыларын, яки болмасам, құқықи қатынасқыларын, мәселен, адамлар арасында пайда болатын проблемаларды шешуге жәрдем беретін бір институционал объект болуы керек. Демек, бұл үшін біздер профессор оқытушылар өз ісімізде көбірек істеуіміз керек. Көбірек, демек, студенттерге, халыққа мағлұмат беруіміз керек. Енді сізге қызығып көрсетейін. Мысалы, Әзербайжан мемлекеттік университетінің англичан тілінде іздедім. 64 миллион маалымат бар. 64 миллион 300 мың. Мен университетті көретін болсам, аянышты жағдай бұл. 1 миллионға да жетпейді. Өзбек тілінде. Екен болсам, қарақалпақ тілінде. Оның қасында англичан тілінде көп. Соның үшін біздер университеттің, демек, бұл мағлұматтарды көбейту үшін, мәселен, һәм мен социалдық тармақтардан пайдаланамын. Социалдық тармақтардан пайдаланғанымызда, мәселен, профессор оқытушы сабақ өтеді. Еш, мәселен, университеттің сайтында кемнен кем жағдайда көреміз. Профессор оқытушының сабақ өткенлігінің анализі.
Оған студенттердің пікірі, басқа профессор оқытушылардың пікірі. Бұл тек қағаз үстінде кафедрада протокол оқып қалады оған. Олар жаңа завкафедра қол қояды, декан қол қояды, білмеймін бір қайыпта сапа комиссиясы қол қояды. Еш жерде обсуждение болмайды. Егер біздер университет екендігімізді студенттер алдында, жамаат алдында, халық алдында өздеріміздің жақсы мұғалім екендігімізді, репутациямызды көрсете алсақ, ане сонда ғана университеттің рейтингі ем, репутациясы ем көтеріледі. Менің пікірлерім бұл жеке. Демек, егер почтаңызға хабар барған болса, этибарлы боласыз, жақын арада мына хат барған болу керек. И ендігі аптелері және опростың сілтемесі келеді, ам осы опросты белгілеу һәм басқа таныс профессор оқытушылардан ілтимас қылу, университетті белгілеу. Соның ішінде Қарақалпақстанда вуз көп қой, 11 вуз бар екен, жоғары оқу орны. 11 жоғары оқу орнына ішіне кіртуге болады. Демек, университеттің лидерлігінде басқа жоғары оқу орындарына халықаралық рейтингке тарту имканиятымыз бар. Бұндан тысқары жаңа егер шетелде таныс профессор оқытушымыз болса, мен сіздің университетті белгілейін, сіз менің университетімді белгілеңдер, демек, ілтимас қылуыңыз мүмкін. Бұл ахметлі мәселе. Себебі, мен өз дана, демек, жоғары кеңестен университетке сондай талап қойыпты. 2030, демек, планкы 2030-да топ 1000 университеттің қатарына кіру керек. Қарақалпақстан Республикасында маңдай вуз болатын болса, демек, осы мақсатты қойыпты. Демек, осы мақсат жолында һәммеміз бірігуіміз керек и бірге әрекет етуіміз керек осы мақсат жолында. Не қылу керек болатын болса, әмелге асыруымыз керек. Бұның меніңше профессор оқытушылар һәммеміз бірлікте қолдап-қуаттайсыз деген үміттемін. И проректорлар, деканлар, завкафедралар. Бұны әмелге асыруымыз керек. Егер әмелге асырмасақ болмайды. Өткен жылдары, ядыңызда осы Қазақстандағы профессор оқытушылар, Россиядағы профессор оқытушылар, біздің вузға дауыс берің деп сілтемелерді сіздерге берген шығар көпшілікке. И оны отчет қылып, скриншот қылып бізге тастап берің деп қатты ілтимас қылған шығар. Тап сондай өткен жыл қылынбады, демек алдыңғы жылы қылынбады. Бұны әмелге асырмасақ, даже бұл Центральная Азияның рейтингінен шығып кетуіміз мүмкін. Университет үшін Минвуз тарапынан көптеген жеңілдіктер беріліп тұрды. Главный 15 вуздың ішіне кіргізіп қойыпты, соның ішінде бұл халықаралық рейтингілерге кіргізу үшін, демек төлемдердің барлығын Минвуз төлеп отырды. Соның үшін әр бір университетке 20 мың, 25 мың доллардан тұр келеді. Сонда үшін университет бұның отчетын қатты сұрайды ертең. Мен өз бұның отчетын қатты сұрайды. И шығар жіберсе, бір елдің атынан оны масқара боламыз. Дикарнан бүгінге 25 минутқа мөлшерленген еді слайдым. Енді кейінгі слайдқа не қылсам, академик репутейшн қалай болады? Өткен жылларын көрген шығарсыз. Мына жерде көруіңіз мүмкін. Неке? Бірінші бетінен бастап көрсетейін. Атыңыз, фамилияңыз сұралады. Қайсы университетте, қандай должностьта істейсіз? Сіздің, демек, жынысыңыз. Һәм жұмыс орныңыз белгіледіңіз. Мінекей, университетіңізді белгіледіңіз. И кейінгісі, демек, қайсы регионға дауыс бересіз? Мәселен, регионларға дауыс бересіз. Үш регионды таңдау мүмкіниятыңыз бар. Соның ішінде, демек, біздер Азияны таңдаймыз енді. Бұрын Европа, Ближний Восток, Европаны таңдайтын едік. Енді Азияны таңдаймыз. Себебі регионды біздер Азияға өзгерттік. Тараулар бойынша, искусство, гуманитарлық тарау болсын, инженер технический тарау болсын, бұл жерде де әр бір тарау бойынша, мәселен, университет қайсы тарау бойынша, мына жерде искусство бойынша, мәселен, көркем өнер бар, гуманитарлық тарау бар, психологиясы бар, басқасы бар, юридикасы бар, мәселен. Осыларда, мәселен, университет осы тарау бойынша жақсы даярлайды деген, демек, опроста, демек, университетімізді, сондай таныс университеттеріңізді кіргізіп, оларға мен сіздің университетіңізге дауыс бердім, сіздің біздің университетке дауыс бердім деп
айтуыңыз керек Тиканы. И қайсы қане белгілер бойынша ең жақсы деп ойлайсыз деген сұраулар болады ішінде. Бұл ма опросы жүзде жақсы. И бұл опросылардан мысалы егер білімлендіру тарауында, педагогика тарауында, университетлердің рауаждануы бойынша ілми жұмыс істеп жатқандар болатын болса, опросылардан пайдалану мүмкін осының нәтижелерінің. Бұлам жақсы көрсеткіш и халықаралық бөлімде бұл опрослардың нәтижесі бойынша мағлұматлар жетерлі. Мінекей, Ташкентский государственный пединститут, мәселен, бірге істесіп отырған Самарканд, Гүлістан технический университет, мәселен, юридика университеті и Қарақалпақ мемлекеттік университеті деп кіргізу керек осы жерге. Көруіңіз мүмкін. Местный институтлардан местный и международный уровеньде белгілейсіз. Международный уровеньде Қазақстан мінекей бірге істесетін біздердің. И осы жерде басқа университеттерді белгілесеңізден болады. Так, һәр бір тарау бойынша көруіңіз мүмкін. Мінекей қайсы тарау бойынша. И университет қай дәрежеде, мәселен, талаптарға жауап береді? Қандай жеңілдіктер бар? Қандай, мәселен, еркектер, қызлар гендер теңдігі, яки болмасам, педагогикалық технологиялардан жақсы пайдалана ма, һәм тағы басқа сұраулар беріледі. И мына жерде ең кейінде мына осындай тақырыпты скриншот қылып алуымыз керек. И басқа профессор оқытушылардан өтініш қылуымыз керек болады. И және бір слайд бар. Енді employment, жұмыс берушінің демек репутациясы, университетке қарай жұмыс берушілердің бағасы біздерге. И бұлам как осындай образдесте мағлұмат толтырылады. Қайерде жұмыс істейді ол адам, директор ма, ең болса менеджер ма, консультант па, администратор ма. Һәм осы мағлұматлар толтырылады. Қайсы мемлекетте, қайсы елдегі университеттер мысалы. И қайсы мағлұмат не бойынша? Қайсы қанегеліктер бойынша? Қайсы, мәселен, бағдарлар бойынша? И неше адам жұмыс істейді ол ма? Шүлкеңіз жақында мағлұматлар толтырғаннан кейін, демек, регионды таңлаймыз. Бізде бывший СССР деп тұрды. Бұл бұрынғы форма, әзір біздер Азияға кіреміз. Азияға. Азия мынау бывший СССР деген жоқ әзір. Тек Азия бар. Центральный Восточный Европа деген мына жерде қалып кетті. Мына жерде Азия бар. Сол үшін Центральный Азия отдельный регион сыпатында бұл жерде тән алынды. И мына жерде университеттердің аты кептірілуі мүмкін. Егер университеттің аты жоқ болатын болса, мәселен, педиенсттікі болмауы мүмкін. Педиенсттің атын өзіңіз кіртсеңіз и Enter'ді бассаңыз автомат өзі кіреді. Оған әтибар қарату керек. Я болмаса аграрный мәселен тазадан ашылған, я болмаса медиа институт. Себебі узкий направлениеде кадрлар даярлайтын университеттер мәселен аграрный бір тарау тек. Медицина бір тарау. Бұларда бұл рейтингілерге кіру ықтималдығы жоғары. Соның үшін біргелікте әрекет етсек, әлбетте мақсатымызға ерісеміз. И тараулар бойынша қайсы қане келіктілер, оның жаңағы несі, жұмыс меритақысы, қалай жұмыс табу, мәселен. И солар арқында мағлұмат берсе болады. И мәселен, бағана бір Ташкентте бір вузға семинар өттім. Осы бойынша, бірақ отдельный бір часты халықаралық базалардан пайдалану бойынша и университеттің репутациясын тек академический репутация бойынша семинар өттім Ташкентте бір вузға. Сонда бір хайран қалған жерім бір вузда карьера орайы деген орай ашылған и бос жұмыс орындарын обилиение беріп тұрады университеттің ішінде. Демек Ташкенттегі. Бұл университеттің репутациясына да жұмыс берушілермен связды да жақсы жолға қойған. Сондай жаңа методлардан пайдалануымыз керек. Өндіріспен байланысты бекемлеу үшін. Тикарнан бүгінгі
Мағлұматлар осылардан ибарат еді. Егер сұрауларыңыз болатын болса, жауап беруге әрекет етеміз біргелікте. Так, презентация суралды. Презентация. Ұлыма осы видео жазуды каналыма қоямын. YouTube-тағы каналыма әме көреді. И пікірлеріңізді білдіре бересіз. Басқа сұрау жоқ па? Екен? Atabek. Ләбе, Рүсема, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. О, мына 6-шы күні һәр неде соралады деп атыр ғой, бағана бізге түсіндіріп айтқаны. Осы бойынша конкретно мен кафедраңызда мына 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 нәрсе. Әзір міне 20% наған, 30% наған деді. Конкретно 6-шы күнге шекем нені істеп кафедраның адам біз көріп тұрғанбыз. Бір өзіміздің рейтингімізді көтеру емес, һәр бір ағзаның несі ғой, олар 6-шы күнге шекем не регистрлеу керек болады. Менің әзір түсінгенім енді бұл жерде сайтқа не қылу керек, кіру керек, сондай нәрселер. Енді майлы хорошо, енді статья жазып бір біріне ол уақыт талап қылады ол нәрсе шығар. Енді конкретно не қылу керек әрбір мұғалім? Актуальный вопрос. Мен рахмет Рүстем аға сұрау үшін, себебі һәм мені қызықтырып отырған шығар. Мен өзім бүгін кеше инициативамен осы семинар түсіркемлестірейін деп шығып едім. Сөйтіп оказывается сол менен тапсырма болған, бұл менің өзімнен тапсырма болған. Осы тапсырма бойынша демек университетке талап қойған 2000 демек жылдың аяғына дейін һәр апта һәр ай не істеніп отырғанығы хақында университеттің ұлыма отчетын беруіміз керек. Соның кикарында демек бұны кімнен аламыз? Профессор оқытушылардан, кафедрадан аламыз. Кафедралардың отчетынан келіп шығып. Мәселен, бірінші очередьте Google Scholar-дағы профильдерімізді көріп шығуымыз керек. Неше мақала жүктелген, неше сілтеме берілген. Мүмкін біздердің сілтемелеріміз көп шығар, бірақ базаға еніп кірмеген шығар. Өзіміздің профилімізге біріктірілмеген шығармыз. Және осылар арқында азмаз профессор оқытушылармен бірге істесуіміз керек. И ресурс кейіпке қойса да, мәселен, ол жердегі базаларда да бар шығар, мәселен. Соның үшін профильдерімізді қайта қарап, кірмеген мақалаларымыз болса біріктіріп, яки болмаса қолдан кіртіп, осыларға этибар қаратсақ, меніңше әсте ақырынлықпен бірінші аптада, мәселен, Google Scholar. Неше адам бар кафедрада, 10 адамның профилі, и неше мақаладан кірді. Мәселен, 10 жылдан бері істеп отырған адамның 10 мақаласы бар, 2 жылдан бері істеп отырған адамның 10 мақаласы бар, 10 жылдан бері істеп отырған кемінде жылына 2 мақала шығарған болса, оның бір 20 мақаласы бар, оның 20 тезисі бар, конференциясы. Не осы мағлұматтарын кіртіп барса, оның H индексі жаңаланады, сілтемелер санам көбейеді, ну бірігеді. Меніңше осы әстен басқышпа басқыш істелу керек. Әммесін бірден тапсырма беріп баратын болса, ол әмелге аспайды. Басқышпа басқыш әмелге асырса, мен зак кафедралар группасында жоқ па, мен өзім зак кафедра болмағаннан кейін маған ондай тапсырма берілмеді. Ну даже мен кафедрама да келген жоқ бұл мағлұмат. Демек басқышпа басқыш әсте ақырлықпен бір бірімізбен істесуіміз керек. Сілтемелер санын көтеру деген, мысалы мақала шығарғаннан кейін біздер я кафедраға ұсынбаймыз, я оны мысалы профилімізге қоймаймыз. Егер кафедраға, мысалы мен профессорман, профессор болып тұрып бір мақала шығаратын болсам, шәкірттеріме яки болмаса кәсіптестеріме кафедрама мен мынандай мақала шығардым, и осы мақаланы мысалы бір оқып шығын, пікірлеріңізді білдірін, и мақалаңызды қолданыңыз, цитата келтірін. Керек болатын болса, оған қарсы пікір білдіру құқығына иесіз, яки болмаса оны мақтауы мүмкін, яки болмаса оған мәселен қосымша пікір білдіруі мүмкін. Осындай бірге істеспесек, егер бір бірімізді қолдап қуатламайтын болса, біздер ешкім қолдап қуатламайды. Соның үшін Рүстем аға, менің пікірім басқышпа басқыш. Мәселен егер бүгін мәселен бір аптелік, мәселен бүгін нешінші күн, 16-сы болатын болса, 6-шы күнге дейін мәселен мына мына заттарды істесек деп, мен бірге істесуім мүмкін. Егер сіздер бірге істесуді қалесеңіз, бірге істесек, меніңше жақсы нәтижелерге ерісеміз. Рахмет. Рахмет.
Başka sorularınız var mı kıymetli dostlar? Kasbesli. Yavudu. Polat Atibek, rahmet kop kop. Sağ olasınız. Hazreti televizör koruyor otursuz sağ olasınız. Dikkatleriniz için rahmet. Hem de eğer sorular bulmayın bulsa, bugünkü uçurası hemşe buladı. Sorular bulsa ben Tayman bunu kanalıma koyamam. Atavi Galayev'in kanalı var. Telegram'da, YouTube'da koyulması mümkün. Sorularınızı sol yerine verin. Cevap verir hareket etmemiz. Bir gelikti. Benim için bir zaten sizler cevap verir hareket etsin. Benim soru verir mümkün. Sonra bir gelik istesemiz. Rahmet köp köp. Hem de gelin. Rahmet. Rahmet. Abla. Abla. Unutup gitti ben. Tuğru mu ya yok mu abla? Bana aydın tuğru mu ya yok? Tuğra, Vay. Tuğra. Ulan Ya sağ ol. Atabey, rahmet. Yaşı sağ olun. Zor seminer Rahmet. oldu. Atabey, ne hat dolduru boyunca ölgüler taslap jüberesi mi egin ne bozu? Ama ülkeler taslap payaman o yaptan kelse hemesini taslap payaman o bir şey grup var mı? Yani, kim geç Şahmar'dan da yalması İslam'da taslap veremem. Sonra taslap koyacak. Rahmet. Sağ olun. Atabey, selamun aleyküm. Selamünaleyküm. Rahmet abi. Rahmet ya. Şahsı seminer buldum. Rahmet. ATV. Ne be? Selamünaleyküm. Hmm, Aleyküm ne selam bu. Bizim vaktimiz olsa. Neyse? Seminerlerde kaytan Allah Online bulun mümkün aslında. Bu online bu sizin vaktinizde tarafı gene bir gün çok önemsersek bizim yüzünün nesinde de. Yaşı yaşı. Ahmet. Oradan geçe hareket etmiş.